Шаломане, не к Шалиша. Шалома. Шаломы, шаломы, больше шаломы мира. В Бударо, ну, анал Клара Йок. Бетенджи и Жарна, да, Оларжи Мушалтагана, Бетен Россия и Кигна Бала, вот Татарстанга, Бербала. Без нам диагноз, блин. Меня у Лауру Турнда звонит тебе, кенде, мин узем гнеи. Бик Аур был, да. Он Гакил был, мада, беренчи вакыт, да. Хазар Таур, Баланнын гомыры зур суммалардан тұрғанда. Көтеру бик Аур. Егер де шушы даруын іште, біздің кібік ғади кіші болып яши, нек біздің кібік. Шулай оқ бала таба ала, шулай оқ бүтінісі нек біздің кібік болайынды. Просто анаға печень торалы бітмесін үшін, не шушы дару керек. Ғымырын сақлап қалу үшін, хәр күн, күнге екі тапыр, ертекеш, өз вақытында дару ішілерге тиеш. Ну, язылдым приемға Марат Наилевичға, министр здравоохранениеға. Келдім, олар менің сұрауларына тыңладылар. Бір айдан шулай жауап келді. Жауап уже келді. Сіздің дару Россия ішінде нетмеген, реестрға кірмеген, қаралмаған. Шының арқасында біз сізге болыша алмаймыз деген жауап келді енді. Яздық уполномоченный по правам ребенкаға ыртыған. Анадан жауап келді. Біздің Татарстан ішіндегі нәрешат сейте тұрған түгіл, Российский Федерация уровеніне шығарға керек деп неткен нәрі берген нәрі, иялар шул біздің просьбаны уполномоченный по правам ребенка РФ-ға, Российский Федерацияға жіберген нәрі. Оннан жауап келді, оңды емінелеріне қуары регион деп, то есть регион бізні қуа Российский Федерация уровеніне, а Российский Федерация қуа бізні регион уровеніне. Біз қазір шылай екі арада әлініп тұрамыз. Міне мұндай ауыр вақытларда көшініп кетесілер келген чақлар болғалай. Қоя. Хыт қоя. Татарстаннан ғана ерақ қарап. Мен білген историялар бойынша, ең ауыры міне Татарстанда. Мұндай ауыр вақытларда бала ауырғанда дәулеттен добиваться етулері бек ауыр.